сәлеметсіңдер ме, құрметті студенттер? Бүгінгі пәніміз электротехника және электроника негіздері. Бүгінгі 7-ші дәріс тақырыбы. Біз 2-ші дәріс тақырыбы бізде 2-ші салмасы бар жұмыстың есептеу үлгісі. Дәріс жоспары 2-ші салмасы бар жұмыс. Онаты бірнеше электроэнергия көздері бар синусоидалық токты күрделі электртізбегін есептеу. Және айнамалы ток тізбегінің негізгі анықтамалары. Бүгінгі дәрісті сізге таныстыратын энергетикалық жүйелер кафедрасының оқытушысы Акумова Сауле Хасеновна. Келесі слайдқа көшейік. Көбінесе практикада екі түйінен тұратын сұлбалар кездеседі. Бұл тізбек түйіндік потенциалдар әдісімен есептелінеді. Есептеу формулалары басқаша жазылады. Мына жерде көрсетілген күрделі тізбек. Осы тізбеде бізде үш тармақ бар. Мынау бірінші тармақ. Индекстерді көріп отырсыңдар ғой, R1, E1, ол бірінші тармақ. Мынау ол екінші тармақ, индексі R2 болады. Міне, E2. Мынау R3, E3, ол үшінші тармақ. Бұл үш тармақ бір-біріне параллель жалғастырылған. Әрбір тармақта өз тоғы болады. Мына тоқтың бағыты сол жаққа. Бірінші тармақтың тоқтың бағыты сол жаққа. ЭДС-тің және ЭДС-тің де бағыты бар. Екінші тармақтың тоғының бағыты оң жаққа. Үшінші тармақтың бағыты сол жаққа. Оң жаққа. Енді қараңдар. Мына жерде бірінші түйін, екінші түйін бар. Сондықтан үш тармақтардың кедергісі бір-бір, кернеулері бір-біріне тең болады. Келесіге көшейік. Екі түйіннің потенциалын нөлге тең деп аламыз. Фи2 біз нөлге тең қалдырамыз. Содан кейін У1-2 бірінші екінші түйін арасындағы кернеуі жоғары потенциал бар нүктеден бірінші нүктеден төменірек нүктеге бағытталады. Мына жерде көріп отырсыңдар ғой. Кернеудің бағыты үлкен потенциалдан кіші потенциалға жүріп отырады. Сондықтан ол оң жағына барып отыр. Бағытталады. Онда түйіндік потенциалдар әдісі бойынша табамыз. Фи1, G1 плюс G2 плюс G3 минус Фи2, G1, G2, G3. Неге тең болады? E1, G1 минус E3, G3. Міне, мына жерге қараған кезде Фи2 нөлге тең болады. Сондықтан мына жақ нөлге тең болады. Мұндағы тармақтың өткізгіштігі G1, G2, G3. Мына формула бойынша теріс кедергіге тең болады. Келесі слайдқа көшейік. Электрқозғаушы күші белгісі оның бағыты бойынша анықталады. Егер бағыты түйінге болса, түйінге кіретін болса бағыт, ол бізде плюс деп әдесін алдынан плюс тамбасын қоямыз. Бағыт түйінен шығып отырса, онда біз минус тамбасын қоямыз. Түйіндер арасындағы У1-2 кернеуін анықтаймыз. Мына жерде бізде екі түйін арасындағы кернеу осы формула бойынша тең болады. Ал F2 нөлге тең болса, онда бізде не болады? У1-2 Фи1-ге тең болады. Және осы формуламен оны есептейміз. Е1, G1 минус Е3, G3.
Неге таңбаларымыз осылай қоямыз? Қарастырайық. Мына жерде бізде E1-мен U1-2 қарама-қарсы бағыттары E3-пен U1-2 бізде сәйкес келеді. Сондықтан бізде мынамен қарама-қарсы U, мынамен қарама-қарсы біз плюс қоямыз. Мына жерде сәйкес келіп жатыр, біз минус таңбасын қоямыз. Келесі біздің жалпы формуламыз. УИБ мынаған қосындысы және мына қосындысыға бөлеміз. Энергия көзі көбейткен өткізгіштікке қосындысы бөлінген өткізгіштің қосындысына бөлінген. Тармақ тоқтарды табайық. Сонымен қатар, егер электрқозғаушы күші бағыты кернеудің бағытына сәйкес келсе, онда біз кернеуді плюс белгісімен аламыз. Әйтпесе, минус белгісімен аламыз. Енді қарайық. Мына жерде бізде E1 мынамен сәйкес келіп отыр. Тоқтың бағыты, бірінші тармақтың тоқтың бағыты бірінші ДС тоғымен, ДСМ-мен бағыттары сәйкес болады. Сондықтан біз плюс таңбасымен аламыз. Мына екеуін бағыттары қарама-қарсы, сондықтан біз минус таңбасымен аламыз. Мына жерде бізде екінші тармақта бізде электрқозғаушы күш жоқ, нөлге тең. Сондықтан бізде кернеу ғана алады. Кернеу плюс таңбасымен алады. Неге? Тоқтың бағыты кернеу бағытымен сәйкес келеді. Үшінші, бізде тармақта ЭКГ-сі бар. И3. Сондықтан бізде мынамен тоқтың бағыты ЭДС бағытымен сәйкес келеді. Және тоқтың бағыты кернеу бағытымен сәйкес келеді. Сондықтан екінің шамасын плюс таңбамен жазамыз. Жалпы жағдайда соңғы теңдеу келесіде жазылады. Мынау жалпы формуласы. Екі түйін арасындағы екі түйін әдісінің формуласы жалпы түрі. Бізде неше тармақта ЭДС бар, сол тармақты аламыз. Мына жерде бізде ток көзі болса, оны да біз қосамыз. Сосын бәрін өткізгіш қосындысына бөлеміз. Түсінікті. Мына тармақта ЭДС жоқ болса, онда мына жері 0 болады. Сондықтан ол тармақта бізде қосылғыш болмайды. Тармақтағы тоқтардың бұрыштық кернеулерін омзаны бойынша анықтаймыз. Мысалы, бірінші тарам тоғы үшін E1 осыған тең болады. Мына жерде біз не көріп отырмыз? Тоқтың бағытын ЭКГ-ні бірінші тармақтардың ЭКГ бағыттары сәйкес келе отыр. Мына екеудің шамаларын бағыттары қарама-қарсы, сондықтан минус таңба болып отыр. Және біз кернеуді өткізгішке өткізіспен жасақ, онда біз формуламыз осылай өзгереді. Енді біз екінші санама сызба үлгісін мен сіздерге айтып берейін. Екінші санама сызбаның тақырыбы бірнеше электр энергия көздері бар синусоидалдық токты күрделі электр тізбегін есептеу. Бізде не істеу керек? Екінші санама сызбада электрлік тізбек үшін екінші суретте көрсетілген схема мен бірінші кестедегі берілген көз электрқозғаушы мен параметрлерін пайдаланып келесіні орындау керек. Не істеу керек санамада? Бірінші, екі түйін әдісін пайдаланып тармақтардағы тоқтарды есептеу. Екіншісі, Кирго заңдары
ізінде тексеру жасау. Үшінші, есептеп комплекстік жазықтықты тоқтардың векторлы диаграммасын масштаб бойынша сызылу. Енді бастайық. Ең бірінші, сендер өз варианттарын таңдайсыңдар. Нұсқаларын қалай таңдайсыңдар? Нұсқалары сендер тізім бойынша, журналдың тізімімен бойынша таңдайсыңдар. Бірінші, екінші группада топта неше бола, сонша нұсқа сендерде болады. Бірінші, значит, бірінші вариант деп, екінші, екінші вариант, үшінші, үшінші вариант. Солай жалғастырады. Сондықтан журнал бойынша тізімді, тізіммен вариант таңдайсыңдар. Біз қазір бесінші вариантты қарастырайық. Ең бірінші, сендер осы көшіресіңдер. Электронды түрін мен сіздерге берем, сондықтан өз вариантты осылай көшіресіңдер. Не берілген? Мына жерде бізде берілген индуктивті, үш тармақтың индуктив катушкасын индуктивті, индуктивті, сосын сыйымдылық берілген, және бізде жиылық берілген, активтілерге берілген, және бізде бір ғана ЭКК көзі берілген. Сосын вариант бойынша схеманы таңдайсыңдар. Мынау сендерде жалпы схема. Барлық варианттарда сендерде жалғы схема болады. Ең бірінші не істейсіңдер? Кестедегі берілгені бойынша тізбектің сызбасын жаңадан сызасыз. Мына тізбекте өздерін тоқ бағыттарын қоясыңдар. Міне, мына жерге қойылған И1, бірінші тармақтың тоғы қойылған, екінші тармақтың бағыты қойылған, үшінші тармақ тоқтың бағыты қойылған. Сосын мына жерде екі контур бар. Контурдың да бағытын аласыңдар. Мынау екі контурдың бағыты сағат бойынша көрсетілген. Енді осымен біз, осы схемамен біз жұмыс істейміз. Мына жерде бізде А, Б екі потенциал бар. Сондықтан біздің кернеуіміз У, А, Б. А-дан А. Біздің потенциалымыз кіші, Б бізді потенциалымыз жоғары. Сондықтан кернеудің бағыты А-дан бастап Б жаққа барады. Бұл кернеудің, А, Б кернеудің бағыты. Осылай жазыңдар. Тоқтың бағытын қалай, қай жаққа бағыттырасыз, сол жаққа болады. Еркін түрінде аласыз. Шешімі. Енді біз есеп бастаймыз. Ең бірінші бізде не істеу керек? Екі түйін әдісін пайдаланып тармақтарда тоқтарды есептеу. Ең бірінші сендер бұрыштық жиілікті табасыңдар. Міне, 2 омега, неге тем болады, 2 PF. F бізде осы вариантта 250 берілген. Соны санайсыңдар. Екіншісі, тармақтағы комплекстік электро қозғашы күшін осылай түрлендіресіңдер. Енді қараңдар. Сендерде ЭДС, бізде синус функциямен берілсе, еске алыңыз, косинус берілсе, онда түкте сендерде өзгермейді. Косинус формамен берілсе, сіз оны синус формусына түрлендіресіз. Косинус функция берілсе, синус функцияға түрлендіресіңдер. Сендерде әлде ЭДС синус функцияда берілсе, онда осындай түрлендіру жасамайсыңдар. Түсінікті ма? Синус берілсе, сол мәнді аласыңдар. Косинус берілсе, синусқа ауыстырасыңдар. То есть плюс 90 деп санайсыңдар.
Енді қараңдар, лездік мәнімен біз жұмыс істемейміз, біз әрекет мәнімен жұмыс істейміз. Ол не? Ол 95 екі түбірде бөлінген. Мынанда мән шығады. Енді бізде Е2 жорамал мән болып шықты. Нүкті ма? Біз мынаны косинус және синус. Косинус 90 бізде 0-ге тең болады, синус 90 бізде 1-ге тең болады. Мынау қай түрінде көрсетілген? Көрсеткіш түрінде көрсетілген шама. Тағы бір рет қайталаймын. Сендерде синус функцияда берілсе, оны сіз өзгертпейсіңдер. Және косинус функцияда берілсе, оны синусқа түрлендіресіңдер. Плюс 90 деп жазамын. Синус плюс 90. Сонда біздікі 90 градусқа біздің функциямыз жылжиды. Косинус мен синус арасындағы бұрыш бізде 90-ға тең. Келесілерге көшейік. Енді үшінші. Тармақ реактив кедергіні табу. XL1 ол реактив кедергі. Міне формула бойынша табасындар. Сосын берілген мәндерін қоясындар. Бірінші тармақтың реактив кедергісін, катушкадағы реактив кедергісін табасындар. Екінші тармақты солайша табасындар. Үшінші тармақты солайша табасындар. Ол реактив индукция. Катушканың индуктивы. Келесі мынау да конденсаторда бізде реактив кедергі болады. Енді біз реактив катушканың реактив конденсатордың реактив кедергісін табамыз. Ол мына формула арқылы табылады. Енді мына P2PF ол бізде омега. Оны біз жазамыз толық. Онырла біз 2PF жазамыз. Енді мені қарандыр. Берілген мәндерін қоясынды. Сосын табастыр. Енді қарандыр. Берілген бізде индуктив. Индуктив да индуктивлық қай өлшеу бірлігінде берілген. Микрофарад. Сендер оны микрогенді. Сендер оны генріге ауыстырасыңдар. Тойыз микроны алып тастайсыңдар. Сонда мынаған көбейтесіз, сізде жай генри болады. Фаратты конденсаторды қарастырған кезде біздің сыйымдылық өлшеу бірлігі бізде микрофарад деп берілген. Ең басында берілген нәрседе микрофарад деп. Оны сіз фарадқа ауыстырасыңдар. Және фарадқа ауыстыру үшін микроны жоясыңдар, микроның орнына 10^-6 деп қоясыңдар. Сондықтан мына жерде микро и мили жойылады. Жай ғана фарад болады. Бізде С фарадта өлшеу бірлігі фарад болса, кедергінің, реактив кедергінің өлшеу бірлігі Ом болады. Әрбір тармаққа сендер кедергі, реактив кедергілерді табасыңдар. Барлық тармақта конденсатор да бар, катушка да бар. Бәрінде бір сызба. Ұмытпаңдар. Төртінші біз не істейміз? Мынау толық кедергі. Толық кедергі бізде неден жиналады? Актив кедергі және реактив кедергісінен жиналады. Мынау бізде қай түрде көрсетілген? Мынау бізде алгебралық түрде көрсетілген толық кедергісі. Және оны орындарына мәндерін қоямыз. Бізде мынау бізде алгебраик түрінде жазылған, мынау бізде көрсеткіш түрінде жазылған толық тармақтың толық кедергісі. Осылай біз бірінші тармақтың толық кедергісін табамыз, екінші тармақтың толық кедергісін табамыз және үшінші тармақтың толық кедергісін табамыз. Толық кедергі бізде неден жиналады? Актив кедергіден және реактив кедергіден жиналады. Мына жерде бізде G, мынау бізде
тоқ пен кернеудің арасындағы тоқ плюс 90, мына жерде бізде кернеу мен тоқ пен арасындағы бұрыш бізде минус 90, соған мына минус пайда болады. Келесіге өшейік. Бесінші біз не істейміз? Ол әлі бірінші бөлім. Тармақтағы комплексті өткіздіргіштікті табамыз. Мынау өткіздіргіш дегенде теріс толық кетерген теріс шамасы. Міне, толық кетергіде шамасына біз сандарын қоямыз. Сандарын қойып, мынау тағы айтып өтейін. Алгебралық түрінде жазылған өткізгіштік, мынау көрсеткіш түрінде жазылған өткізгіштік. Және ол өлшеу бірлігі Симонс болады. Енді мынау екінші тармақтың өткізгіштігі табамыз. Толық өткізгіштігі. Екінші тармақ, мынау үшінші тармақтың толық өткізгіштігі. Ол бізде не болады? Бір бөлінген толық кедергіге тең болады. Енді жақсылап тұрып қарағандар, сіздер осылай санамақшы ба жұмысты ұйымдастырасыңдар. Так, екі түйін әдісі арқылы А, Б түйіндер арасындағы кернеуді анықтау. Енді қарағандар, У, А, Б бізге неге тең болар? Жалпы формуласы, қарағанда бізде бір ғана тармақта бізде электр қозғаушы күші бар. Сондықтан үстіңгі жақта бір ғана сан болады. Екінші тармақта бізде электр қозғаушы көзі бар. Бірінші және үшінші тармақта бізде электр қозғаушы күштің көзі жоқ. Бірақ та бізде үш тармақ бар. Осы формула арқылы біз санаймыз. Санап өттік. Шықты бізде осында алгебралық түрі. Мынау бізде нақты мән, мынау бізде жорамал мән. Келесі екіші. Енді біздің қандай мақсатымыз болды? Осы әдіспен тармақ тоқтарын есептеу. Енді біз формула арқылы үш тармақтың тоғын табамыз. Бірінші тармақтың тоғы осылай табылады. Мына жердегі плюс таңбасы, кернеудің плюс таңбасы неге қоямыз? Біздің тоқ пен осы кернеудің бағыттары сәйкес болған кезде біз оны плюс таңбамен аламыз. Бірінші тармақта бізде электр қозғаушы көзі жоқ, сондықтан кернеу ғана, УАБ ғана болады. Ом заңы бойынша біз бірінші тармақтың тоғын таба аламыз. Міне. Екінші тармақтың тоғында біздің электр қозғаушы күші бар. Және электр қозғаушы ЭДС-тің алдында минус тұр таңбасы, кернеу АБ алдында минус таңбасы тұр. Неге? Біздің тоқтың бағыты екі ЭДС пен қарама-қарсы және кернеумен қарама-қарсы, сондықтан бізде минус таңбалары туады. Екінші тармақтың тоғы осылай табылады. Үшінші тармақтың тоғы қалай табылады? Үшінші тармақта бізде электр қозғаушы көзі жоқ, сондықтан УАБ ғана кернеу болады үстінде. Және үшінші тармақтың тоқтың бағыты УАБ бағытымен сәйкес болады. Сондықтан бізде плюс таңба болады. Келесіге көшейік. Екінші бөлімге көштік. Екінші бөлімде бізде Киргоф заңдары негізінде тексеру жасау. Ең бірінші бізде екі ғана нүкте, екі нүктеде тоқтары қайталанады. Сондықтан біз бір ғана нүктені қарастырамыз.
2 бізде неге тең болады? И1 плюс И3. Жалпы формуласы істеген кезде бізде болады. И1 плюс И3 минус И2. Минус И2-ні тең жаққа апарамыз. Сосын осында бізде теңдеу шығады. Осы формулаға біз мәнін қоямыз. Мәндері қойған кезде бізде санаған кезде бізде осындай шешім болады. Мына жерде бізде погрешность болады. Қателік деген нәрсе болады. Біз өтірдің оң жағынан бізде біз 3 немесе 6 мән алсақ, онда бізде қателігіміз нөлге тең болады. Мына жерде 2 ғана өтірдің оң жағында 2 ғана сан алынады, сондықтан біздің қателігіміз көбейеді. Біз мына жерде есептейміз, что біздің бірінші Кирхофтың заңы шықты деп есептейміз. Оң жағы сол жағына тең болды деп есептейміз. Қателік болады нәрсе. Енді екінші Кирхоф заңымен тағы тексереміз. Екінші Кирхофтың заңын жазамыз, ол бізде тұйық контурға байланысты. Сондықтан бізде мынаның орнына өз мәнін қоямыз. Және мына жерде бізде минус таңбасы, ол формула арқылы минус қоямыз. Ол деген не? Ол біздің тоқтың бағыты контур бағытымен сәйкес келмейді. Сондықтан минус таңбасы пайда болады. ЭДС-тің бағыты контур бағытымен сәйкес келмейді, қарама-қарсы болады. Сондықтан ЭДС-тің алдында біз минус таңбаны қоямыз. И1-дің бағыты контур бағытымен қарама-қарсы болғанда біз минус таңбасын қоямыз. Сондықтан 3 бізде ЭДС, И2, И1 бағыттары контур бағытына қарама-қарсы болады. Сондықтан 3 минусты, 3 таңбасын минус деп қоямыз. Енді мынау біздің, ол мына минус. Мынау бізде ол тоқтың мәні, И2-нің мәні. И2-нің мәні нақты мәнінде минус бар, және жорамал мәнінде минус бар. Көбейеміз, көбейтеміз мынаған. Міне, мынау тоқтың мәні, мынау минус, міне, мыналарға көшеді. Сосын мынау И1-дің мәні, комплекстік мәні, мынау толық кедергені комплексік мәні. Мына жерде де бізде қателік болады. Қателік онша үлкен емес, сондықтан оны біз дұрыс деп санаймыз. Екінші контурдың екінші Кирхоф заңы. Мына жерде бізде барлық таңбалар плюс болады. Неге? Электроқозғалтқышы көштің екінші тармақтың тоғы және үшінші тармақтың тоғы бағыттары контур бағытымен сәйкес келеді. Сондықтан плюс таңбалармен біз жазамыз. Келесіге көшейік. Енді үшінші бізге не керек болып еді? Есептеп комплекстік жазықтыққа тоқтардың векторлық диаграммасының масштабта сызу. Енді қараңдар. Кирхофтың бірінші заңы бойынша И2, И1 плюс И3. Бірінші тоқ пен екінші тоқты екі векторды қосқан кезде бізде И3 вектор пайда болады. Мына жерде дұрыс болып көрініп тұр векторлық диаграмма салған кезде. Біз не істейміз? Біз комплекстік алгебралық түрінде біз сандарды аламыз.
бізде екі санам тұрады. Ол нақты санам, міне, координат x. Ол жерде біз нақты сандарды саламыз. Және y координатта біз жорамал сандарды аламыз. G сосын санды аламыз. Сол сандарды, екі сандардың арасындағы нүкте, ол вектордың басы болады. Векторда бізде басы бар, сосын аяғы бар. Және бізде бағыты бар, вектордың бағыты бар. Енді мынау бәрі дұрыс болса, онда сіздің потенциал диаграммасы осылай болып шығады. Осымен бірінші Кирков екінші санамасыз ба жұмысымыз аяқталады. Енді айнамалы тоқ тізбегінің негізгі анықтамаларын өте жатайық. Қанда бізде анықтамалар бар. Төзімділік деп тізбектің реактивті қуатының амплитудасының орташа қуат мәніне қатынасын айтады. Мынау бізде Q, ол төзімділік. Осы формуламен анықталады. Формуланы жазып алыңдар, және жаттап алыңдар. Екінші бізде анықтама, ол өшу дегеніміз төзімділікке қарама-қарсы шама деп белгіленеді. Мынау бізде өшу деген нәрсе. Параметр. Резистивті екі полюстік деп тек қана резистивті элементтерден тұратын екі полюстікті айтады. Келесі сыйымдылықты екі полюстік деп кернеу жалғанған конденсаторды айтады. Индуктивті екі полюстік деп кернеу жалғанған индуктивтілік катушкасын айтады. Идеалды индуктивті екі полюстік диссипация құбылысының байқалмауымен сипатталады. Яғни, онда қуаттың таралуы болмайды. Келесі параметр. Идеалды индуктивті екі полюстік лездік қуаты мына формула бойынша анықталады. Фи неге тең болады? Фи минус 90 кезінде бізде лездік қуаты осы формуламен жазылады. Ол, мынау лездік мәні, ол уақыт бойынша өзгеретін мән. Мына формулаға сәйкес келеді и осылай жазылады. Жазылып тұр, қаралаңдар. Сұрақ болса, келесі сабақта маған сұрақтарды қоясыңдар. Конденсаторларды тізбекте жалғау. Тізбекте қалай біз S эквиваленті табамыз. Тізбекте жалғаған кезде біздің формуламыз осындай болады. Егер S1 және S2 конденсаторлары тең болса, онда S эквивалент 1 бөлінген S1-ге тең болады. Қарағанда, конденсаторлар параллель жалғауса, онда S эквивалент осы формуламен табылады. S эквивалент тең S1 плюс S2 болады. Индуктивті катушкаларды тізбекте жалғаған кезде біздің XL эквивалентіміз осыған тең болады. L эквивалент L плюс L
бір плюс L екі. Еске алайық, бізде осы формула қай жерде? Біз соны көрдік. Бізде резисторлар тізбектесі қосылған кезде біздің формуламыз осыған ұқсайды. Осы формулаға ұқсатамыз. Индуктивті катушкаларды параллель жалғаған кезде біздің L эквивалентіміз осы формуламен табылады. Бізге ол қайсыған ұқсайды? Бізде R эквивалент параллель жалған кезде осы формулаға ұқсайтын формуласы. Бірлік тербеліс контуры деп бойымен ауыспалы тоқ жүретін белгілі түрде жалғанған S, R, L элементтерінен тұратын электр тізбегін айтады. Бірлік тербеліс контурының төзімділігі P реактив және QP средний орташа. Демек, реактивті қуаттың амплитудасы орташа қуат мәнінен Q есе үлкен. Бұл жүктеменің белгілі қуаты кезінде реактивті элементтердің параметрлерін таңдау кезінде маңызды дерек болып табылады. Амплитудалы жиілікті сипаттама деп контур тоғының комплексті өрнегінің модулінің кіріс сигнал жиілігіне тәуелділігі. Фазалы жиілікті сипаттама деп тоқтың фазалық ығысу бұрышының келтірілген кернеуге қатынасын айтады. Омега, фи омега деп белгіленеді. Фазалық жиілікті сипаттама. Келесі анықтама өткізу жолағы деп шекараларында контурдың тоғының мәні резонансты жиіліктің мәніндегі тоқтан берілген сан есебінде кіші болатын контурдың резонанс жиілігінің қосатын жиіліктер интервалын айтады. Келесі слайд. Ерекше аппаратураларды ескермегенде өткізу жолағының шекараларында контур тоғы резонанс жиілігіндегі тоқтан есе кіші болады. И бөлінген и модуль бойынша неге тең болады? 0,707 деп саналады. Мынау коэффициент. Осымен бүгінгі дәрістеріміз аяқталды. Дәріске қатысты сұрақтар келесі сабақта осы сұрақтарға мен 15 минуттық бақылау жасаймын. Сұрақтар екі түйін әдісі пайдаланып тармақтардағы тоқтарды есептеу. Қалай есептендіңдер? Әрбір санама сызба жұмысты сіздер қорғайсыңдар. Қорған кезде мен осы сұрақтарды сізге қоямын. Сондықтан қалай не істедіңіз жақсылап тұрып біліп алыңдар. Сұрақ болса, бірдемені түсінбеңдер қасандар, менімен байласасыңдар, сосын мен сізге бәрін тағы бір рет түсіндіремін. Киргов заңдары негізгі тексеру жасау қалай? Сендер тексеру жасайсыңдар. Киргов заңдары арқылы сосын есепте қалай векторлы диаграмманы құрасыңдар. Және анонималы тоқ тізбегінің негіздерін анықтайсыңдар. Осымен біздің
Дәрістеріміз аяқталады. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыз, құрметті студенттер.